Нұрсұлтан қаласында Түркияда орналасқан Гобекли Тепе ғибадатханасы туралы фотокөрме ашылды. Онда ерекше қасиетке ие ежелгі археологиялық ескерткіштің 30-дан астам фотосуреті көпшілік назарына ұсынылды. Еске салайық, Гобекли Тепе әлемдегі ең ескі тарихи нысан саналады. Ғалымдардың мәлімдеуінше, ғибадатхана шамамен 12 мың жыл бұрын салынған. Киелі мекен 1963 жылы жүргізілген қазба жұмыстарының барысында анықталды. Жақында ескерткіш ЮНЕСКО-ның дүниежүзілік мәдени мұра тізіміне енді. Түрік сарапшыларының пікірінше, көне кешен әлемдік археологиялық және туристік орталыққа айналуы тиіс. Бұл орайда биыл Түркияда Гобеклік Тепе жылы деп жарияланып, ғибадатхана жаһандық деңгейде кеңге насихатталып жатыр. Бұл ескерткішті қазірше музей Шанлыурфада Гобекли Тепе деп аталатын музей бар. Сол музейде осы археологиялық мына табылған заттардың барлығы қазір кезде жұмыс істеп тұр. Қазақстандықтарды осы көрме музеймен таныстыру мақсатымен ашып отырмыз. Суреттер әртүрлі уақытта салынған. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл тастардың барлығы, тастар әртүрлі мына археологиялық монументтер, обелисктердің барлығы ешкім тонамаған табиғи ортада болғандықтан бүлінбей бүгінге дейін жеткен.